Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауданында нағыз еңбекқор жан тұрады. Егін егіп, бау-бақша өсірумен айналысатын фермер Мәншүк Жексенбекованың ауыл шаруашылығын дамыту ісінде жетістігі мол. Көп жыл бойы арпа мен бидайдың элиталық тұқымдарын шығарды. Үнемі ізденісте жүретін шаруа енді орман жаңғағын өсіре бастады. Бұл іске ауыл жастарын тартып, енді бар білген тәжірибесімен бөлісемін дейді. 5 жыл бұрын Түрген тауының етегіндегі 81 гектар егін алқабына грек және орман жаңғағы егілді. Орман жаңғағын ауқымды көлемде өсіру елімізде жоқ тәжірибе. Ел елең еткізген бұл бастаманы қолға алған Мәншүк Әбіханқызы. Адал еңбекті мұрат қылған шаруаның жанкештілігінің арқасында қазір жаңғақ жайқалып өсіп тұр. Тау бөктерінің жер жағдайы, топырағы мен табиғаты фундук, яғни орман жаңғағын өсіруге өте қолайлы. Шаруа қожалығын дамытуды ойлаған Мәншүк Әбіханқызы осы іске ден қояды. Сөйтіп италиялық серіктестерімен бірлесіп, жаңғақты жерсіндіруді қолға алады. Бастапқыда тәжірибелік мақсатта дақыл 10 гектар жерге отырғызылады. Жыл сайын ауқымы кеңейіп, қазір бір фундуктың өзі 64 гектарда өсіп тұр. Ал ауқымды жерді игеріп, күтіп баптау оңай жұмыс емес. Бір орында тұрмайды ол кісі. Жаңа технологиялар солардың бәрін енгізгенге ұмтылып тұрады. Әрқашында шетелдерге жібереді, оқытады. Мен өзім Италияға барып келдім, Мәншүк Әбіханқызы бастығымыз жіберді. Италияға барып, мына капельное орошение, система капельное орошение дейді ғой. Соны түгел бас аяғынан соны үйрендім. Келешекте орман жаңғағының әр гектарынан 3 тонна өнім жинау жоспарланып отыр. Бұл шоколад, балмұздақ өндірісінде кеңінен қолданылады. Бұған қоса 17 гектарға грек жаңғағы егілген. Жаңғақ көп жылдық өсімдік, 1-2 жылда жеміс бермейді. Өнімді молынан алып, еңбектің берекесін көруге жылдар кетеді. Ауыл шаруашылығын дамытуда кедергілер жиі кездеседі. Бірақ соған төзіп, адал еңбек еткен адам ғана жетістікке жететіні анық дейді кәсіпкер. Жаңғақ өнімі негізінде 1 жылдық емес, 5 жылдық емес, бұл деген 31 ғасыр жылдық өнімдер. Сол үшін жастар жұмыс істесе, оның деген болашағын көрсе, ол тіпті жақсы. Сол үшін біздің мен командамда көбісі жас мамандар. Сол үшін мен оларға алғысымды айтамын, маған сеніп, осы отырысылға деген бастарын соғып, осын деген алға алып баратқандарына өте ризамын. Фундук грек жаңғақтарымен қоса бадам дақылының көріп талдары да желмен ырғалып тербеліп тұр. Ағаштардың арасына арпа егілген. Бұл арамшөптерді азайту үшін жасалған агротехникалық амал екен. Жанында білімді де білікті мамандар барда Мәншүк Әбіханқызының жаңғақ бағы жайқала бермек. Алмас Садуақас, Сержан Жұмабаев, Хабар 24, Алматы облысы.